Басында проба жасап, заказ беріп көрдік, бірақ содан соң мына витаминдер Орифлеймнің арнайы әйел адамның ағзасына арналған және де еркектерге де бар витаминдер өте қатты ұнады. Менің мамама ұнады. Біз тағы да заказ бердік, бірақ өздерінің бағасы 12 мың тұрады екен. Содан соң маған мынандай ұсыныс түсті: сіз өзіңіз Орифлеймға жазылсаңыз деген. Себебі кремдары да маған қатты ұнап қалды. Почему то біз Орифлеймді менсінбейміз ғой, но оказывается, все таки продукция у них очень хорошая. Люкстардан ешқандай айырмашылығы жоқ, если даже не лучше. Вот, ближе к делу. Сөйтіп, қыздар, мен өзім Орифлеймға тіркелдім. Енді мен мына витаминдерді өзім өз бағасына алып жүрем. Бұны курс қылып ішу керек. Бізге өте ұнап жатыр. Тәте, бізге сіздің тауарыңыз келді. Та-дам! О, смотри, Малика, покажи. Күшті, рахмет, тәте, көп. Малика екеуміз бөліп аламыз. Покажи себя. Да, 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 сейчас отправим.